қасым жомарт тоқаевтың сайлау алды платформасын іске асыру жоспары баршаға ортақ игілік сабақтастық әділдік және өрлеу деп аталады осы құжаттың негізгі бағыттары мен оны іске асыру жолдары туралы студия қонағы саясаттанушы азаматхан әміртаймен әңгіме өрбітпекпіз азаматхан мырза жоғарыда айтылған жоспардың қай тұстары сіздің көңіліңізден шықты және нені ә, атап айтар едіңіз әрине ендігі кезекте ә, президенттің сайлау кезіндегі берген уәдесін орындау мәселесіне біз көңіл бөліп отырмыз бүгінгі күні иә жаңа айттық қой сабақтастық әділдік ә, мәселесі бұл бүгінгі қазақстанға керек жасалу керек осы тараптан ә, қандай жұмыстар атқарылу керек екенін қоғамдық ұйым ретінде біз де ат деген ойымыз бар ендігі ә, ең бірінші жаңа біріншілердің бірі болып айтылған экологиялық жаңа саясат құру мәселесі туралы айтылды сол бойынша бүгінгі біз өзіміз көріп отырмыз министрлік экология министрлігі құрылды ол да бір уәдесін орындаған ә, көрсетті ендігі кезекте сол істің бәрі қалай бүгінгі күні іс жүзіне асады экологиялық кодексті қоғамдық ұйымдардың қатысуымен қалай қаралады бұл мәселеге біз қатты қа, ә, жақсылап тұрып қарауымыз керек бұл мәселені ә, тиянақты атқармасақ ә, болмайды өйткені экологиялық кодекс бұл экологиялық саясаттың негізі болып саналады осы тараптан біз қоғамдық ұйым ретінде салыссақ, осы жерде ә, біз ашықтық көрсетсе деген ойымыз бар және де мына сот жүйесін реформалау ә, құқық мекемелерін реформалау әділдік процесті енгізу ә, айтылған ә, сайлау алды уәдесі бар сол мәселенің іске асуын біз бізде біргіп қа қадағаласақ осы мәселе іске асса екен деген біздің ойымыз бар азаматхан бұл құжатта ведомствоаралық кешенді және ұзақ мерзімді қарым қатынасты көздеген мәселелер жөнінде мемлекеттік органдар бөлек жол картасын бекітеді деп айтылған оны жасауға сарапшы қауымдастықтар тартылады бұл жаңадан жасалатын жол картасы бұрынғы құжаттардан өзгеше болады деген сөз бе сонда әрине ә, бүгінгі енді бұл ә, бұл жерде бүгінгі қоғам ә, бүгін мысалға қарап отырмыз қоғамның белсенділігі артты халықтың белсенділігі артты біз оны көріп отырмыз ендігі кезекте қоғам өз жағынан осы процестердің бәрін іске асуын қадағалайды ол міндетті түрде ал мемлекет тарапы жағынан билік жағынан міндетті түрде қоғамдық ұйымдардың қатысуын қалыптастыру керек сол кезде қоғамда белгілі бір баланс пайда болады қоғамда түсіну кері байланыс орнап түсінушілік пайда болады сол себептен жаңағы барлық нормативті құжаттардың пайда болуына қоғамдық ұйымдарды қатыстыру керек міндетті түрде осы процестің қалай орындалуын біз қоғамдық ұйым ретінде жаңағы бақылауда ұстаймыз бұл істің негізі көріп отырмыз рахмет сізге көрермендердің естеріне салайық саясаттанушы азаматхан әміртай студиямызбен тікелей байланыста болып сұрақтарымызға жауап берді біз жалғастырайық